Өкінішке қарай қазір қалашылық жолдардың да жағдайы мәз емес. Қалын қардан аяқ алып жүре алмайсың. Тұрғындардан түскен толассыз шағымдарға байланысты сәске түсте Ғали Есқалиев қала көшелерін аралап, қар тазалау жұмыстарын тексерді. Қаланың қытымыр қыстағы келбетіне зер салған Ғали Есқалиев кәсіпкерлік нысандарына табан тіреді. Дүкендер, сұлулық салондары, банк кеңселері. Неге дейсіз ғой? Өйткені қаланы абаттандыру ережелеріне сай барлық шаруашылық жүргізуші субъектілер қыста өзіне тесілі аумақты қардан тазартуға міндетті. Ал ағылпа аршуға құлықсыз кәсіпкерлерге айыппұл салынады. Кәсібилермен дидарласқан өңір басшысы осындай олқылықтардың белең алмауын тапсырды. Ғимаратқа іргелес жатқан аумақты қардан тазартуға міндетті екендеріңізді білесіздер ғой. Неге әлі тиісті жұмыстар жүргізілмеген? Жолдың беті көктайғақ, жүру мүмкін емес. Түнде жауған қар ғой, сол себепті үлгірмей қалдық. Мұзды жою оңай болмай жатыр. Міндетті түрде олқылықтарын орнын толтырамыз. Оралдағы жаяу жүргіншілер жолдарының жалпы ұзындығы 162 шақырымды құрайды. Ақжайық-ақ қарға оранғалы облыс әкімінің тапсырмасымен коммуналдық мекеме қызметкерлері күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Көшелерді тазартуға Жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен 158 бірлік техника мен 750 жұмысшы тартылды. Бүгінге дейін шаһардан 263 мың текше метр қар шығарылған. Сондай-ақ арнайы мониторингтік топ қаланы қардан және мұздан уақытылы тазартуды бақылау мақсатында рейдтер өткізуде. Былтырғы жылдан бастап жергілікті 18-ші наурыздан бастап Батыс Қазақстан облысының елді мекендеріндегі абаттандыру ережесінің талаптарын жүзеге асыру мақсатында жергілікті полициямен бірлесе отырып 1856 құқық бұзушылық фактілері бойынша ескертулер берілді. Соның ішінде 17 қаулы және айыппұл салумен шектелдік. Қалғандарының барлығында ескерту. Айыппұлдардың көлемі 786 мың теңгені құрайды. Енді қаңтар айынан бастап 17 кәсіпкерлік субъектісіне ескерту түрінде предписаниелер берілді. Ал жуырда қала әкімдігі абаттандыру ережелеріне сәйкес кәсіп иелері мен ғимаратты жалға алушы кәсіпкерлерге іргелес жатқан аумақтарды қардан, мұздан уақытылы тазартуды ұйымдастыру туралы хабарламалар жіберуді жоспарлап отыр. Өйткені қар тазалауға меншік иелері салғырттық танытады. Жаяу жүргіншілер жолы мен қала көшелеріндегі қар уақытылы тазартылуы керек, дейді Ғали Есқалиев. Жаяу жүруге мүмкін емес қазір. Мына тек Назарбаев даңғылының бойында дүкендерді айтып отырмын. Басқа көшелерді шығып қарасақ, бұдан да нашар болар жағдай. Кішкентай тротуар 1,5 метр алдыға и 2 метр жан жаққа. Даже олар білмейді уже оны тазалау керек екенін. Бүгін сұрадым ғой. Оны тазалау үшін білмеймін, егер уақытында шақырса, ана тазалайтын кісілерді интернет арқылы табуға болады ғой. 1,5 мың теңге төлейтін болады. Онда мына штраф салыңдар 87 мыңды. Қандай мәселе бар осы жерде? Тазалыққа тұрғында жәрдем етпесе де кедергі келтірмеуі тиіс. Өйткені көліктерін көшеге қойып кетуді әдетке айналдырғандар көп. Ал бұл коммуналдық мекеме қызметкерлеріне қолайсыздықтар тудыруда. Сондықтан ескертуді елемеген азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Гүлсара Марат, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.